Армысыздар, эфирде жасыл экономика бағдарламасы, студияда Мөлдір Доспаева. Осы саладағы бірер жаңалықтарға көз жүгіртсек. Мұнай құнының арзандауы электромобиль және биоотын нарығының дамуына кері әсерін тигізуі мүмкін. Баламалы энергетика көзі бойынша халықаралық агенттік басшысы Аднан Аминнің ойынша қаралтынның арзандауы жанар жағармай бағасының төмендеуіне алып келеді. Ал бұл электромобильдердің дәстүрлі көліктермен бәсекелестігі одан сайын төмендейді деген сөз. Қазірдің өзінде гибридті көліктерге сұраныс азая түскен. Ақшта қарашайында олардың саудасы 11%-ға бәсеңдегені байқалған. Ал қаралтынды өндіруші мен экспорттаушылардың алдыңғы елдер қатарына кіретін Біріккен Араб Әмірліктері күн энергетикасын дамыта түспек. 2030 жылға қарай Дубайдағы энергия шығынының 15%-ы күн станциялары есебінен жабылмақ. Күн генераторларының бағасының арзандауы үкіметтің өз жоспарын алғашқы 5%-дық болжамнан 15%-ке дейін өсіруге мүмкіндік берді. Бүгінде жыл сайын Дубайдағы энергия тұтыну көрсеткіші 5%-ға өсіп келеді. Ал шаһардағы электр қуатының 99%-ын табиғи газ қамтып отыр. Күн энергетикасы Қазақстанда да белсенді дамытылуда. Жақында Маңғыстау өңірінде құны 85,5 миллион доллар болатын күн электр станциясының құрылысы басталады. Қазақстандағы осы сектордағы энергия үлесі 5 жылдан кейін 3%-ды құрауы тиіс. Еліміздегі ғалымдар да өз үлестерін қосып, күн панельдерінің пайдалы әсер көрсеткіштерін арттыруға ұмтылуда. Мәселен, Қарағанды оқу орнындағы мамандар екі жақты күн панельдерін елімізде алғашқылардың бірі болып орнатып, техникалық тұстарын сынап келеді. Екі жағы да энергия өндіре алатын панельдер. Мұнда фотомодульге түскен күн сәулелері беткі қабатынан өтіп, ішкі жағындағы фотоэлементтермен қайта сіңіріледі. Осы арқылы бір ғана панель дәстүрлілерге қарағанда 30-40%-ға артық қуат өндіруге мүмкіндік береді. Бұлардың тағы бір айырмашылығы қатты қызып кетпейді, себебі арғы бетінде қорғаныс пластинасы жоқ. Мамандар бұл фотомодульдердің жұмыс істеу мерзімі 25 жылға дейін жететіндігін айтады. Мұндай станцияны алғашқылардың бірі болып қолданысқа енгізген Қарағанды техникалық университеті бірнеше жылдан бері оның энергиясын өз ғимараттарын электр тоғымен қамту үшін пайдаланып келеді. 2013 жылы біз Білім және ғылым министрлігінің ғылыми-техникалық жобалар байқауына қатыстық. Онда 10 миллион теңге көлеміндегі грантқа ие болдық. Барлық қаражатты осы күн электр станциясын жасауға жұмсадық. Оның жалпы қуаты 2 киловатт. Өндірілетін энергия оқу ордамыздың спорт кешенін жарықпен қамтамасыз етуге жұмсалады. Осы арқылы электр қуатына кететін шығынды азайтып отырмыз. Бүгінде бұл станцияда оқу ордасының студенттері зерттеу жұмыстарын жүргізуде. Мамандар қала ішінде жер учаскесінің тапшылығы мен оның қымбаттығын ескергенде, осындай күн панельдерін орнатқан әлде қайда тиімді екендігін айтады. Алайда бір жақты фотомодульдерге қарағанда олардың бағасы әлде қайда қымбат. Мұндай панельдер 40 жыл бұрын ойлап табылғанымен, нарықта әлде сұранысқа ие болмай тұр. Энергетикалық үнем беретін жаңа технологияларды әлеуметтік нысандарда назарға ала бастады. Әсіресе жылу беру маусымында жылу қуатына кететін шығынды азайтатын жабдықтар сұранысқа түсті. Солардың бірі вакуумды радиатор. Шойын жылытқыштарға қарағанда әлдеқайда тиімді құрал, жұмсалатын су мөлшерін 80%-ға үнемдейді. Сәйкесінше сұйықтықты жылытуға кететін жылу көлемі де азаяды. Жылулық өнімнің қолайлы бағасы мен үнемділік көрсеткіштері. Бұл мемлекеттік нысандардың энергоүнем бағдарламасына көшкеннен бері есепке алатын негізгі артықшылықтар. Мәселен, күрделі жөндеуден өту барысында астаналық мектептердің бірі әдетті шойын жылытқыштардан гөрі жаңа қондырғыларды сынап көрмек болған. Таңдап алғандары вакуумды батарейлер. Нәтиже де жаман емес. Былтырғы жылу маусымында мектеп 700 гигакалори қуат жұмсаған. Айта кетейік, ескі мектептегі 10 жыл бұрынғы шығын 2 есе жоғары болған. Самый главный момент, что энергосбережение идет хорошее. Басты тұтымды тұсы әрине, энергияның көп мөлшері үнемделетіндігінде. Мұнда кететін ыстық су мөлшері де азаяды. Су тек астыңғы жағымен өтетіндіктен көп татпаспайды. Эстетикалық келбеті де жинақы. Шынымен де жылтылған су тек төменгі бөлігімен өтіп, жоғары жақтағы өзге сұйықтықты ығыстырады. Ол үшін 35 градус жылылық жеткілікті. Сәйкесінше суды жылытуға кететін энергия да үнемделеді.
Бұл вакуумдық радиаторларды көбіне жеке меншік сектормен кәсіпкерлерге арналған. Көбіне өздерін қазандықтары бар, автоматталған жылу пункттары, жылыту есептегіш құралдармен жабдықталған ғимараттар өздеріне осы вакуумдық радиаторлар қойылады. Солсы вакуумдық радиаторларды қоятын болса, кем дегенде 30% үнем алады. Вакуумды жылытқыштар нарығында қазірде шетелдік өнімдер басым. Ерлан Мандиев мұндай құрылғыларды өзімізде жасау үшін шетелдіктердің патентін сатып алып, шығарушы тараптың сауда көрсеткіштерін орындауымыз керек дейді. Жұмыс істеу принципі күннің жылу тарату қасиетімен бірдей. Яғни күн сәулесі сияқты бөлінген жылу жерді жылытып, ғимараттағы ауа температурасында көтереді. Бұл нанотехнологиялардың бірі плен жылытқышы. Нарықта енді-енді пайда болып жатқан жұқа ғана үлдір артықшылықтарын астаналық өндіріс зауыттарының бірі бірнеше жылдан бері тәжірибеден өткізіп көруде. Тұлпар тальгі зауыты. Жылына мұнда жүздеген жүрдек вагон құрастырылып шығады. Ал қаратура техникалық жөндеуден өтуі тиіс құрамдар мына ангарда тексерледі. Көлемі 500 шаршы метрден асатын жай ерекше қондырғымен жылытылады. Бұл жұқа ғана үлдір пленка. Зауыттың бас ғимаратына келетін орталық жылу құбырларын бұл жерге өткізу тиімсіз болғандықтан осындай балама қуат көзі іздестірілген көрінеді. Оның жылу беру қасиеті ғана емес, энергияны үнемдей алу ерекшелігінің болуы да басты талап болған. Нагрузка была, ну, где-то в пределах всего 30 киловатт. Ангардың ауданы 600 шаршы метр. Сыртқы температураның құбылуына қарай, ол орташа есеппен 30 киловаттай энергия тұтынады. Шығын көп емес. Және ол қажетті температураға жетіп, қызғаннан кейін өздігінен сөніп отырады. Автоматты құрылғы болғандықтан, оны жөндеп, реттеп отырмаймыз. Тек бақылау жүргіземіз. Жылытқыш үлдірдің ішіне жіңішке болат пластиналар өткізілген. Олар қызған кезде инфрақызыл сәулелер таратады. Сумен жылытатын жылу жүйелеріне қарағанда бұл тәсіл 4 есе тиімді. Бір шаршы метр аумақты жылыту үшін 15-20 ватт шығындалуы мүмкін. Құрылғы автоматик арқылы қосылып сөніп отыратындықтан тәулігіне ол жиыны 4 сағат қана жұмыс істейді. Плен можно закрыть любым. Төбеге орнатылған жылытқыш пленканы кез келген құрылыс материалымен жабуға болады. Ол гипсокордонда болуы мүмкін. Оны орнату үшін ешқандай рұқсат құжаттар керек емес. Бұл нанотехнология, еш зияны жоқ. Экологиялық таза, энергия тиімді. Жылытқыштың бұл түрін пәтерге, кеңсеге, өндірістік ғимараттарға орнатуға болады. 2-3 жылдың ішінде өз құнын ақтап шығатын жүйе 50 жылға дейін қызмет ету мүмкін дейді мамандар. Энергоүнем саласындағы осындай жаңа жабдықтардың пайда болуы мен осы сектордың дами түсуі сөзсіз қосымша салық түсімдерін қамтамасыз етіп, жаңа жұмыс орындарының пайда болуына әсер етеді. Мысалы, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы секторы өндірілетін жылудың 40% электр қуатының 22% тұтынады. Бұл саладағы энерготиімділіктің артуы тұрғындардың коммуналды төлемдерінің көлемін азайтуға көмектесер еді. Ал бюджет есебінен қаржыландырылатын әлеуметтік нысандар үшін қандай пайда бар? Еліміздің тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының палатасы энергияны үнемдейтін мекемелер үшін ынталандыру шараларын енгізу қажет деп есептейді. Қызығушылық тұтынушылардың есебінен әрине бір жағынан бар, бұған жасалып жатқан жұмыстарда жетеді. Бірақ менің ойымша мемлекеттің тарапынан ынталандыру іс-шаралары қабылдану керек. Қызығушылықты ілгерілету үшін. Мысалы, бюджеттік ұйымдар. Егер де шығынды азайтатын болса, оған мысалы мектептің ұжымына қандай пайда, емдеу органдардың мысалы қандай пайдасы болады таза қызметкерлердің өзіне. Әрине, жекеменшік тұрғын үйлерде, мысалы жекеменшік кәсіпорындарда, егер де шығындарды азайтса, бұл өздеріне тікелей табысы ғой. Ал бюджет жағынан келетін болсақ мысалы, көшелерде мысалы жарықтандыру, жаңа технология бойынша светодиод дилерін жарықтандыру жабдықтарын қойсақ, мысалы бюджеттен де шығын өте азаяды ғой. Жасыл экономика бағдарламасы осымен тәмәм. Хабарымыздың электронды нұсқасын 24.kz сайтынан көре аласыздар, және әлеуметтік желілердегі аккаунттарымызды оқи отырыңыздар. Көріскенше.